тек оңтүстікте емес биыл еліміздегі екі жарым миллион гектар алқапқа үйірлі шегіртке таралуы мүмкін бұл былтырғымен салыстырғанда бір миллион гектарға көп мұндай болжамды ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілі айтты әсіресе ақтөбе қостанай және түркістан облысында жәндіктен келер қауіп жоғары дейді үйірлі шегірткемен күресу үшін республикалық резервтен бөлінген қаржы көлемі артып сегіз бүтін оннан бір миллиард теңге бөлінген химиялық өңдеулерді жүргізу үшін арнайы бүрку техникасының төрт жеті бірлігі жұмылдырылады оның ішінде жер үсті желдеткіш штангалық бүрккіштер аэрозольды генераторы және жеңіл авиациялық тікұшақтар мен ұшақтар бар